Отандық бизнесті қолдап, өзімізде өндірілетін өнім түрлерін арттыру керек. Жезқазған қаласынан шығатын йогурттың дәмін татып көрген үкімет басшысы өзінің он бағасын беріп тұрып осылай деді. Бұл Кәрім Мәсімовтің Жезқазған қаласында ат басын тіреген алғашқы нысаны. Өндіріс орны металлургтерді жергілікті өніммен қамтамасыз етіп отыр. Заманауи құрылғылармен жабдықталған жаңа желінің арқасында кәсіпорын жылына 360 мың тонна шарбат пен 50 тонна сүзбе өнімдерін жасап шығарады. Бұдан кейін премьер-министріміз балықты зауытын аралап, өндіріске бай өңірдің даму бағдарламасымен танысты. Зауыт жылына 100 мың тонна қатытық мыс өндіреді. Жаңа металлургиялық цех инновациялық технологиялар арқылы құрамында мыс концентраты аз кенді қайта өңдейтін болады. Жалпы Жезқазған аумағындағы кеніштерден 80 жылда 1 миллиард тонна кен өндірілген. Геологиялық зерттеу нәтижелері әлі 1 миллиард тоннадай шикізат қорының бар екенін анықтады. Алайда бұларды дәстүрлі әдіспен өңдеу тиімсіз болып отыр. Сол себепті келешекте алып гидрометаллургиялық зауыт салу жоспарда бар. Қазір өндірістік тәжірибелік құрылғылардың құрылысы жүріп жатыр. Біз оны меңгеру үшін технологиялық жабдықтарды іске қосуымыз керек. Келешекте ірі зауыт салуды жоспарлап отырмыз. Бұл өндіріс ошағы Жезқазғандық зауыттардағы барлық шикізатты өңдейді деп күтілуде.